Қоңыраулы қала. Бедокурдың серігі спорт. Қытығым келді. Тиіспе шамма. Мә саған. Сымбаты, сүйкімді. Қай жағынан қарасаң да керемет. Бүгін немен шұғылдансам екен? Апайда, түскі пошта. Жақсы ой екен. Спорт, қозы қарынға пайдалы. Қалай болғанда да іске сәт. Бұл тым, қалай айтсам екен, іш пыстырады екен. Бұдан көрі ширағырақ іс болса. Кроссовки. Тура таптым. Ойлап таптым. Жүгірем. Маған керек осы тамаша. Бір, екі. Манюняға спорттың пайдасы туралы айтып берейінші. Қара басыңның қамын ғана ойлаған болмайды. О? Қайырлы таң, Манюня. Қайырлы таң. Қайырлы күн. Таңғасымды ішіп болған соң ғана қайырлы күн деп айталам. Солай ма, Аусти, кел. Неге жүгіре бересің? Алақай. Көріп тұрғанындай, мен спортпен айналысып жатырмын. Доғар енді. Қайда шығып алдың? Бері кел. Айттым ғой, мен спортпен айналысып жатырмын. Саған да айтар ақылым спортты қолға ал. Олай болса тамаша. Айналысқан кәсігімен айналыса бер. Тек бұдан басқа жерде. Манюнь, сенде тосап бар ма? Тосап керек өзім. Кешір. Тосаппен дәмдірек болатын шығар деп едім. Қазір алып берем. Аяқпен үстелдің үстіне шығып алған нес? Бәліш жауда. Мұның не? Мәссаған жаңғақ шашылды. Қазір қызып атылады. Мен артына тығылам. Қане, қойқан қоста. Жанымызды орамалға түйдік ау. Тамақтың артынан шетін сусын, компот, киселі, тарқын беретін шығар деп едім. Жаман емес, кегізіп жатырмын. Қайты ол менің ығымда болды. Оның кесірінен тіл қатпай кете жазадық қой. Бір, екі. Не болды сонша? Сәлем, Панкрат. Сағын бір шаруамен келіп едім. Ал, амансың ба? Сен ең ақылды жан емессің бе, Иә. Мұнан айтшы, жүгіру шынымен де пайдалы ма? Иә, пайдасы зор. Спорт күш береді. Міне, көз жеткізем десең. Жұлдыздар қайда? Көкте. Қысқасы, спорттың пайдасы зор. Өзің неге жүгірмейсің? Кәмпейт. Мен ақыл ойды жетілдірем. Ол да пайдалы. Пайдан ғана тауып аласың. Оны неге жасырасың? Менің оқулықтарым. Роман, сөздік, химия, физика, биология. Ай, арқамай. Бедокур сілкінісі болып жатыр. Тригонометрия. Тағы бір кітап. Көмекте ұстап ал мені, құтқар мені. Ұшып келем. Қане, міне ұшып келем. Жоғал. Мәссаған. Кітап шынында да жаттықтырады екен. Бір, екі. Бе. Кәмпит тұққан түрін. Бір, екі. Қиындық туындады. Сәлем, Ваня.
Сенде не қызық болып жатыр? Сәлем. О, мәссаған жаңа заттар пайда болыпты ғой. Мынау не сонда? Мынау не? Түктемес, ол жай әншейін, ол... Түктеме жай әншейін дейсің бе? Бір көрге бола ма сонда? Жоқ, болмайды. Бедокур, болмайды. Болмайды. Қой деген соң қой. Мен үшін бұл өте маңызды үлгі молекулярлы. Өтінем. Жарайды. Тек қолмен бірде-бір затқа тиіспе. Өде. Мәссаған, ғажап қой. Әлбетте, бұл теңде шоқ туында жаңартылған Jingle City шықтысы ешкім Кетек. Ергономикалық үлгіде жасалған. Жинағанда өте ыңғайлы, ұзақ уақыт пайдалануға болады. Ең бастысы өте сапалы. Шеттік беріктігі конструкцияны. Жоқ, олай бол мүмкін емес. Бұл мәселені мен қазір шешемін. Маған қарай домалатпа, сабыр ет. Жүгіріктер, ашуыңды сол сәтте басат. Бұл табылған ақылы екен. Бұл ең керемет пьеса болады. Ханзада мен ханшайым. Солай емес пе, Федюнь? Әтең, ешкімді құтқарудың қажеті жоқ. Аяғыма жұқпай кетті. Қашықтыққа жүгіретін жаңа рөл табыла ма? Кімге дейсің? Дәл таптым. Жерік сері, ең мықты рөл. Саған мына түс мүлдем жараспайды. Әй, сендер не түсінуші едіңдер. Қазір сендерге бәрін көрсетіп берем. Бар болу немесе бордай тозыл. Декорация. Көк саған қанша рет айттым. Не болып кетті? Бастарыңда бәлеңдер. Көмектесіңдер! Фрося, Қайтадан жеңілдім. мен сені құтқарам. Сен құтқара бер. Мен жолымнан қалмайын. Пьесаның нұсқасы әлде қайда қызықты. Қазір көмектесем. Көмектесіңдер! Шыдай тұр, келе жатырмын. Фрося! Иә, Қойылымның құтқарып алатын жері осы. бәрекелді. Айттым ғой. Котя, әй, Котя. Не болды? Осы сен неге жүгірмейсің? Жұмысым көп, еріккенін ермегіне уақытым жоқ. Өзің жазып едің ғой, спорт деген серігіңде. Мәселе осында екен ғой. Жайыншейін бір мақала жазу керек болды. Содан алдым да спорт туралы жаза салдым. Солай да етуге бола ма екен? Мен шынымен сеніп жүрсем, сонда бәрі бекер ме? Күш қуатың сарпылғанша, алақаның терлегенше, аяғың қажалғанша жаттығудың қажеті жоқ па еді сонда? Сен мені түсініп тұрған жоқсың. Спорттың пайдасы зор. Бірақ менің уақытым жоқ. Жазуым керек, жазатын дүнием көп. Не деген ақау едім? Ол жақта еш нәрсеге тиіспе. Мен газеттің бе? Қораптың ба? Кім мен? Не білдірдің? Қане тоқта. Өтінем сенен жоқ. Қорлығым менің жоқ. Пайымдаман сүріп жатырмын. Асықпа. Кадырдың сыртына шығып кетке. Маған тортан қалдыңдаршы. Кешіріңдерші мені. Бұдан бұлай тентек болмайым. Спорт деген сөзді аузыма да алмайым. Бедокур атымен ант етем. О не деген, спорт деген керемет. Ғажап, тамаша. Нағыз ерлік. Ең бастысы сахнаға пайдасы зор. Солай ма? Зақымданып қалу ғажап емес. Не істемес болып тұрғандарыңды білмеймін. Бұл менің жаңа құрылғымның кілті алған шығар. Қойшы енді. Ең басты бедокур спорттың қаншалықты қызықты екенін көрсетті. Иә, оны мен көрсеттім. Достар, меніңше бедокурдан тәп-тәуір жаттықтырушы шығады. Панкратжан, жарайсың. Мен спорттың жаңа түрін ойлап таптым. Қандай? Сендерден. Қысқасы сендерді жаттықтырып жүргенімді. Фильм Қазақстан РТРК акционерлік қоғамының тапсырысы бойынша аударылып дыбысталған. 2017 жыл. Қоңыраулы қала. 3-ші қабат!
Бірер қабатты үй деген қызықсыз. Өткен ғасырдың ежісіндегі дүние. Бірақ қабат. Қызықсыз ғана емес, шалғайсыз келсем. Мегаполис деп ауыз толтырып айтуға ерте әрине, бірақ бір нәрсе айдан анық жеңіл сити міндетті түрде көкке қарай өсіп қарқынды дамиды. Қаланың жобасы дайын болып қалды. Жоқ, маған атақ-даңқты қажет жоқ. Мейірімім үстем болып жатса көреміз ғой. Сондай күн туып жатса, ең бастысы бастамасы ғой. Соны қолға алайын деп жатырмын. Соны қолға алайын деп жатырмын. Мен Ваняның жұмысын жеңілдетейінші. Ту, не болды? Сәлем. Сәлем. Мәсіғым. Бедокур, тағы не болды? Өзім де солай ойлап едім. Нені айтасың? Жайыншейін, мен ұлылықтың белгісін айтам. Мынау не? Ұлылықтың белгісі деген осы ғой. Сен әлдеқандай болмаш. Мына мүсін қабілетсіз қолынан шыққан туында. Сен өзің тіпті. Бұл да саған сөз өп па? Мынандай болмашы нәрсе жасап, 3-ші қабат саламыз. Не қажеті бар? Не қажеті бар дейді? Түк түсінсен бермасын. Сен суретші әрі мүсінші емессің бе? Шабыттанасың, басыңа бақ қонады. Солай емес пе? Оған дауым жоқ. Мен суретшімін. Қылғалам шеберіне кеңіс керек. Әрі озық ойы керек, ол да аса маңызды. Түсіндің бе? Хоп! Міне, қара. Мынау қалай? Мынау ше? Бұдан озық ой болуы мүмкін емес қой. Әбден мүмкін. Көп қабатты тұрған үй. Немене? Көз алдыңа елестетші. Газеттер жарысып, тақырыбын айғайлатып. Джингл Ситидегі алғашқы 3 қабатты үй. Заманымыздың ұлы суретшісі Динканың қолынан және одан кем түспейтін құрылыс жұмыстары басшысының қолынан шыққан туынды. Меніңше, бұлай деген жақсы естіледі. Динканың қолынан шыққан туынды көкке апаратын алғашқы баспалдар. Бедокурдың да. Оны қойшы, болмашы нәрсе, атап айтудың қажет жоқ. Қане, құрылысшы, құрал-саймандар тауып қой. Мен шабыт шақырайын. Құрылыс жұмыстарының бастығы. Жақ, қойшы. Түкке тұрмайтын нәрсені айтпай. Сызба деген жалықтырып жіберді. Бип, құрал-саймандарды алып кел. Бәрекелді. Ойға не келсе, соны істейміз. Түбегейлі өзгерткеніміз бекер шығар, Өнерде мәміле деген болмайды. Денек, бәрі дұрыс па? Біздің қаламызда ғажайыптар болып жатыр. Мұнда не болып жатыр? Бикеш, мұнда не істеп жүрсіз? Не білдіріп жүргендеріңді қайта сен маған айт. Денек? Уайымдама, Манюнь. Бәрі ойдағыдай жоспар бойынша. Қайдағы жоспарды айтасың?
әлгі анау. Қалқам, бәрі құрылыс жоспарына сай жасалып жатыр. Жаңа ғана шатырды жөндеу жұмыстар сәтті аяқталды. Бірде-бір тіреуіш элементке салмақ түсіп, зақымдаған жоқ. Қазір не болса соны айтатын элемент зақымданады. Бәрі ойдағыдай, Манюнь. Мен 3-ші қабат салмақ болдым. Мен сәулетшімін, мен жаратушымын. Мынау менің бас құрылысшым Бедокур. Бас құрылысшы емес, құрылыс жұмыстарының бастығы. Бас Майда шетел сөз қылмаш. 3-ші қабатта қайтайын деп едің, а? 2-ші қабатыңда жоқ қой. Қайткені несі? Таза ауамен демалам. Құстар сайрайды. Қайсы бірін айтам? Жүр, саған көрсетейін. Ана жақтан керемет көрініс тамашалауға болады. Ол жаққа қалай көтерілеміз? Жақын арада бұл жерде айналмалы саты болады. Көкке көтерілетін саты. Ал әзірше көкке көтерілетін асылмалы басқыш. Мәссаған, не деген керемет. Айттым ғой саған. Мына құбылысты қайтесің? Оу, сенің үйіңе отыра тұрайық, Манюнь. Әйтпесе, менің де үйім алыстау. Малмандай су болам. Жоқ, емнің тасталқан шығарып жүрсеңдер. Көкке көтерілетін баспалдақ. Денек, көз қарасың бір түрлі ғой. Шатырымда қайта! Сендерден қайда қашып құтылам? Өзіме бір қабатты үй жетеді. Шатыры бүтін болса болды. Мен мүлде. Әзілдегенім ғой. Әзілің қандай жаман еді, Манюнь. Мен баспанасы жоқ, суретші болдым ғой. Суретші деген азап шегу керек. Соған бола уайым қайыға салынба. Бәрін жөндеп береміз. Жаңбырда қойып қалды. Ең бастысы кім еді әлгі бас құрылысшыңа сене берме. Құрылыс жұмыстарының бастығы. Бастығы! Керек десең, мен өз жұмысымды орындадым. Шатырды бұздым. Басқасында шаруам жоқ. Келіскен жоқпын. Сонда қалай? 3-ші қабат сал деген ұсыныс айтқан сен емес пе едің? Ай, тентек неме? Немене? Өзің емес пе шабыт шақырып жүрген Денек? Ақыр айғанда Бедокур кінәлі болды ма? Міне, мына түріммен қайдағы жаратушы болам? Мен қиратушымын. Несі бар? Ол да жаман емес. Қиратушы. Міне тағы басталды. Ал сен Бедокур, бұдан бұлай еш уақытта. Сенің де жетсіп тұрғаның шамалы. Жарайды, көмекке Ваняны шақыру керек. Міне менің сызбаларым қайда? Мұнда қайдан келген сұрамай-ақ қояйын. Қысқасы, мұның бәрін мен білдірдім. Кешіріңдерші, Тапқан екенсің. Денек! Жарайды, сен де кешір. Мен де оңып тұрған жоқпын. Вань, бәрін қалпына келтіресің ғой. Әйтпесе шабыт деген келе береді. Оған кеңістік керек. Алдымен нұсқаулықпен жақсылап тұрып танысып ал. Екіншіден бастаған істі аяғына дейін жеткізіп үйрет. Үшіншіден құрал саймандарды реттеп, соңынан ілесіп жүріңдер. Қанекей, менің артынан жүріңдер. мен кәмпитті қалдырмай жеймін ғой. Ваня, мен құрылыс жұмыстарының бастығы болайынша? Жоқ. Тым болмаса құрылысшы болайынша? Жарайды, тек қолмен бірде-бір затқа тиіспе. Ау! Фильм Қазақстан РТРК акционерлік қоғамының тапсырысы бойынша аударылып дыбысталған. 2017 жыл. Қоңыраулы қала. Оқ қағар. Біздің мынау қаламызда ғажайыптар болады. Жалғауды білмейміз бе? Қалай? Қазір көреміз.
Көмектесіңдер. Құтқарыңдар. Көмектесіңдер. Жаман емес. Панкрат, мені құтқаршы. Өтінем сұраймын, құтқарыңдар. Айғайлай бермеші, а? Аяғымна тақпа. Панкрат, мен өлім аузынан аман алып қалдың. Сағандан ризамын. Сенің алдыңда қарыздармын. Тым әсірелемеші. Жанымды орамалға түйіп едім. Өмірім өз қолыңда еді. Сенің арқаңда аман қалдым. Қандай жағдай болмасын, басыңа қара бұлт үйірілсе де, саған міндетті түрде қол ұшын берем. Ниетіңе рахмет. Менің басыма қара бұлт үйіріле қоймас. Құтқару үшін оның бәрін жасаймыз ғой. Көрте тұр. Түсінікті болды. Ал мен кеттім. Бара ғой, Панкрат. Енді қорқатын түгі де жоқ. Енді біз бір бүтінбіз. Панкрат пен Бедокур. Біріктіргенде Пана Қомқор. Ауқымына таңданып тұрсың ба? Мұнда не боп жатыр? Мұнда құрылыс болып жатыр. Әлгі аты қалай еді? Қорғаныс құрылысы жүйесі. Мен дабыл белгісін жүргізім, өзің байқағандай жер тасақ қаза бастадым. Жақын арада осы аумақты тікенекті сыммен қоршаймын. Бүге шегесіне қарап шығам десең, міне, Есің дұрыс па? жеткіліксіз деп ойлайсың ба? Оның рас, Панкрат. Сөзіңнің жаны бар. Дұрыс айтасың. Қорғанысты күшейтеміз. Үйді иттер күзетеді. Иә, иттер. Жоқ. Аю күзетеді. Айбарлы ағаю күзетеді. Бізде ағаю атымен жоқ қой. Жұртты соған сендіріп айтасың ау, Панкрат. Мәссаған. Содан мен оған, бізде ағаю деген атымен жоқ деп едім. Иә, оп. Ке атырып етпек, Панкрат. Алаң болма, бәрін өзіміз бақылап жатырмыз. Бедокур. Бедокур тыныштық па? Сөйлеме, қолыңды көтер. Қолымды көтермек түгілі, саусағымды қимылдатпаймын. Таптан кетсін. Солай ма? Қолға түстің бе, Менің жол дорбама тиіспе тарт қолымда. Қашып істейін. Бедокур, мұның не? Бұл жеке адамның иелігі. Өткен жылы сен де мені өлім аузынан аман алып қалдың. Бұл менің ойыншық емес. Мен Біреу қандай әкеп апаттан тастаған. құтқармақсың? Айтшы. Менің қандай қатысым бар? Сен қорғалушымның өміріне қауіп төндіріп тұрсың. Кімнің? Қане, Немене қане? сен сөзіме сенбеп едің. Зақпыны алып алам. Бұл суық қару, ыстық қару, қысқасы қару. Панкрат, бұл не қойылым? Төк түсінсем бұйырмасын. Бұл бастамасы сияқты ғой. Дәмін көр, жаңа ғана пісірдім. Рахмет, Манюнь. Үйің сондай жайлы екен. Әйтпесе, алдыңда не күтіп тұрғанын да білмейсің. Қозғалма, алдымен мен дәмін көрем. Менің балгүлшем. Мұнда не боп жатыр, а? Қалай айтсам екен, мына құбыжық менің оққа қарым болып жүр. Өз-өзінен. Түсінікті. Енді осы іске беріліп кетті ме? Солай ма, қалқам? Маньон, артынан ішетін сусын бересің бе? Балгүлшем әлі әсер етпеді ме? Не дейсің? Әсер етпеді деп нені айтасың? Балгүлшеге у қосқанмын. У қосқан несі? Рахмет саған, Манюня. Зәреуқтың қашырдың ау. Мен мұны Бедокур емшарасы деп атаймын. Бірақ оның да күші тез қайтады. Сәлем, Федюня. О, Панкрат, господа. Күзет осында. Ой. Сәлем, Панкрат. Ваня. Мұның не? Кім бар? Қалай болғанда да әрекет ет. Котя. Котя. О, мәссаған. Мұнаның бәрі мұнда қайдан жүр? Бедокур. Мен өз үйіме қамағаным қалай? Босат. Панкрат, мұнда не болып жатыр? Панкрат! Деняк! Панкрат, көмектесші! Деняк! Бар, қараңды батыр. Бұдан бұлай Панкратпен сәрсенбі сайын кездесіп шүйіркелесіп тұрасыңдар. Мұнанда суреттеп қайдағы болмашы бір дүниені. Бедокур ем шарасы. Дұрыс! Бедокур ем шарасы!
Құтқарыңдар. Құтқарыңдар. Көмектесіңдер. Құтқарыңдар. Құтқарыңдар. Қарыңдар. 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 Құтқарыңдар. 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 Мені Панкрат шақырды ау деймін. Панкрат, өзің түсе алмайсың ба? Мұнда не істеп жүрсің, а? Жоқ, түсе алмаймын. Адал оққа қарым қағып алса екен деймін. Ал жарайды, секір. Қазір. 225. Қабат деген аяғымды қайырып алдым ау деймін. Мені көтеріп апарасың ба? Жылдамырақ жүрші, әлі оразамды ашқан жоқпын. Екінші аяғымды ауыртып алдым ау деймін. Маған қарама, тіпті ойыңа да алма. Қоятын түрің жоқ қой. Бұдан бұлай оққа қарың болмаймын. Болды, жетер. Демек, мені күзетуден бас тартасың ғой. Өзің бас тартасың. Мен ондайды естіген емеспін. Сен шыдамның да шегі болатын білмейді екенсің. Өзің беймаза, айтқаннан қайтпайтын, тіпті арсыз екенсің. Ұзын сөздің қысқасы жетер. Ағайы өзіңде қала берсін. Бә! Жоспарым іске асты. Панкрат, біз келе жатырмыз! Панкрат шыда! Жылдам! Уайымдамаңдар. Оққа қарым жұмыстан өз еркімен кетті. Сондықтан маған қауіп қатер төніп тұрған жоқ. Аю ше, аю қайда? Аю әлі оянған жоқ. Жеңгіліктерді күзету деген оңай шаруа емес екен. Көмектесіңдер! Фильм Қазақстан РТРК акционерлік қоғамының тапсырысы бойынша аударылып дыбысталған. 2017 жыл. Қоңыраулы қала. Бас аспаз. Сәлемін. Мұна керемет есім орнымды жарып барады. Маған тездет дәмді ас берші, жылдан болсаң шыққане. Қайда асық барасың? Бір мәселені тездеп шешуім керек. Панкрат болса маған әлгі не дейді, қалай еді? Қысқасы, дәмді тамақ жеген соң жақсы ой келеді. Иә, солай. Иә. Содан не туралы ойланбақсың? Мынау не? Балықтың тұзығы әзірше дайын болған жоқ. Айтпақшы, дәмін көр деп сені ешкім шақырған жоқ. Бәріне бұрын тәртіп болу керек. Тәртіп болмаса ше, сонда қайтесің? Ондай жағдайда бір шара бар. Оқтым, түсінікті. Жарайды, сенен аяғанды ичесің. Рахмет, не деген ақ көңіл едің. Манюня, маған кәмпит берсең, міндетті түрде сенімен бөлсемін. Кәмпит бермесем ше? Онда бөлсетін түк те болмайды. Түсінікті. Сонымен не туралы ойланам деп жатыр едің? Енді ойлана бастадым. Немен айналсам екен, жалығып кеттім бәрінен. Өзіңе бір жұмыс тап. Мәселен, мен жұмыс істеймін, сондықтан жалығып ерігетін уақытым жоқ. О, дұрыс айтасың. Мен саған көмектесейін. Иә, көмектесемін. Мұның не? Сен
сенің барынан жоғың артық, білдіргенді ғана білесің. Не деген керемет. Ұлпақар жауып тұрғандай. Керемет дейді. Бедакур, бұрынғы әдетіңді бастадың. Тап қазір түшпараның ішіндегі салмасындай болып жатырсың. Үсті басың ұн. Дәл солай, тура таптың. Мен жан біткен сөйлейтін тұшпарамын. Тыңдашы, маған бір ой келді. Мені тоңазытқышқа отырғызшы. Үйіңе мейман келсе, тоңазытқышты ашып, бұл не дейсің? Сонда мен секіріп шығамын. Тапқан екенсің, сен тоңазытқышқа жақындасың. Бітті, аш қалдық дей бер. Бәрін жемей, өтірік айтсам, Бедакур атым өшсін. Бәрін жесем, қарным жарылады ғой. Сен шамаңды білмейді екенсің. Жақсы тамақ қалғанша жаман қарын жарылсын дегендей. Бәрін жалмап кетесің. Мынауың табылған ақыл екен. Суық ақыл ойды жақсы сергітеді дейді. Бірақ біреулердің сергітетіндей ақыл ой аздау. Суықтан тіпті ойлана алмай қалар. Сәлем, Анюня. Сәлем, Котя. Мынау не? Бірі не өзі? Мынау жаңалық қой. Бедакур біраз тоңазытқышта отырам деп шешті. Несі бар? Мен аздап үйді жинастыра білгердім. Қой, сүт екен десем, қыша болып шықты ғой. Қышаны көрінетін жерге қоям екен. Қозы қарныма оба болды. Қышаң ішімді удай аштып жіберді. Олай болса рұқсатсыз еш нәрсеге тиіспе. Қайдағы қой сүт, қайдағы қышаны айт кеттіңдер. Манюне сұхбат алып суретке түсірем деп едім ғой. Ұмыттың ба? Ертең газеттің бірінші бетіне Манюне қаламыздың бас аспазшысы деп басып шығарамыз. Бәлішті қайтемін. Сонда сөз қылып, оны кез келген жан әзірлей алады ғой. Мәселен, мен әзірлей алам. Дұрыс айтады. Жүрші енді өтінемін. Жүрші. Жарайды. Қағазда жазылғанда ірімшік пен пияз қосылған бәліш жасайсың. Міне, мұнда жазылған. Мұқият бол, шатастырып алма. Айтсам болды, мені білесің ғой. Білген соң ескертіп жатырмын. Мен аспазбын, ұлы аспазбын. Ас бөлменің иесі, қазан ошақтың билеушісі, ыдыс-аяқтың патшасы, бас аспаз Бедакурмын, дәл солай. Не істеу керек еді? Қамыр илеу. Иә, сол да сөз болып па? Оп-оңай, міне. Жібер, босат. Солай ма? Қап сені ме? Көрсетейін саған. Ас әзірлеу деген оңай шаруа емес екен. Ішім айналып кетті ғой. Қазір сені ме? Қолға түстің бе? Тамақты Манюняның өзі әзірлесін. Мен қолынан келетін іспен айналсайын. Аязби әліңді біл, құмырсқа жолыңды біл деп бекер айтпаған екен. Жазамыз. Неден бастарымды да білмеймін. Оқырмандарымыз бас аспаздың басты ережелерін білгісі келеді. Бас аспаз немі бәрін бақылап тұру керек. Сәлем, Манюнь. Өй, сен Манюня емессің ғой. Не болды? Ол маған аманат етіп кеткен. Көрдің бе? Бәліш әзірлеп жатырмын. Әзірлей аласың ба? Манюня маған бәліш әзірле деп сеніп тапсырып кетсе, демек әзірлей алам. Мәссаған, керемет қандай бәліш әзірлеп жатырсың? Көріп тұрған жоқсың ба? Ет қосқан бәліш. О, менің сүйіктасым. Көмектесейін бе? Манюня бұл шаруаны маған ғана сеніп тапсырып кетті. Дегенің болсын, көмектесе ғой. Алдымен тосаптың шаруасын бітірейін. Шама шарқыңды біл, соны ойдан шығарма. Аз нәрсені қанағат ет. Бас аспаз барынша сабырлы болуға тиіс. Басты ұстанымы сабырлылық пен сергектік. Ал, қалай? Болады. Мына түріңмен менің арқамда тамақ әзірлеуді үйреніп кетесің. Енді пешке саламын. Жоқ. Өзім салам, Панкратжан. Сен бара бер. 1 сағаттан соң кел. Дәмін қашан көреді? Манюня қайда? Котяға сұхбат беріп отыр. Маған бәліш пісіруді сеніп тапсырып кетті. Көрдің бе? Көмектесесің бе? Әрине. Олай болса кел, үстелдің үстінде әзірлеу әдісі бар.
Тағы бір айта кететін жайт, азық түлікті турау әдісі. Ол зергерлік өнермен пара-пар. Сәбізді жіптей, орам жапырақты шашақтай етіп, жіңішке етіп турау керек. Ас бөлмесі айнадай жарқырап, таза болуға тиіс. Біздің кәсібімізде ең басты нәрсе ұқыптылық. Мұқият болып, азық түліктің ең дәуірін таңдау керек. Ең бастысы, салауатты өмір салтын ұстану керек. Қант, кәмпит, шоколад аздап қосу керек. Нағыз аспаз оны ойдан шығармайды. Пешке салатын уақыт болды ау деймін. Пешті тағы ыстайын. Тездетіп піссін. Қане көрейік. Я. Әлі ұзақ па? Сірдік. Көптен көп рахмет саған, Манюня. Жақсы болды, тезірек қайтуым керек. Әлденеге алаңдап мазам болмай тұр. Бәлеш. Алаңдап тұрғанды қараш. Көрдің бе бәрі ойдағыдай. Бедақор айтса, сөзінде тұрады. Не қосып әзірледің? Ет қосылған. Жоға алма қосқан, орам жапырақты қосқан сияқты. Шоколадта қосыпты. Мәссаған бәрін қоса салғансың ба? Несі бар, бөлек-бөлек бәліш әзірлеп жүргеннен көрі біреуін жасай салдым. Біле білсең, бұл бәліштің әзірлеу әдісін мен ғана білем. Бас аспаз, бедақордың әдісі. Бірінші кім тәмін көреді? Менің бір тік шаруам бар екен ғой, ұмытып барады екен. Мен үйдегі электр араны өшірмей кеттім. Негізі аш емеспін, рас айтам. Ақыры бәрі тоқ екен. Дәмді бәліш әзірлейтін уақытым бар екен. Маған көмектесем дейтіндерің бар ма? Мен данышпамын. Дәмдісін ай. Не деген дәмді ас. Манюня, еңбектенгенім үшін маған сый сияпат бересің ғой. Сый сияпатты алдың ғой. Иә, бедақордың ас әзірлеуде құпиясыры болған бәрімізге де жақсы болды. Аш қалсаң қалатын шығарсың, бірақ ішің пысып жалықпайсың. Ол рас. Жарықты кім өшірді? Ей, бас аспас болған түрінен болайын. Фильм Қазақстан РТРК акционерлік қоғамының тапсырысы бойынша аударылып дыбысталған. 2017 жыл.